қайырлы күн ұстаздар, өздеріңізбен әдеттегідей Сандуғаш Қадырғалиевна. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында тарихта аты қалған қазақ әйелдерінің дәл осындай презентациясын қалай жасауды үйрететін боламыз. Әдеттегідей біз пустая презентация аламыз, артық бөліктерді алып тастаймыз. Және де осы парақтың кішкене масштабын кішірейтіп алып, вставка бөлімінен фигурадан авалы дегенді алып мына жерге қоямыз, үлкендеу етіп, және де екінші бөлікке шығарамыз. Одан кейін біз интернеттен өзімізге қажетті суреттерді сақтап қоямыз. Одан кейін біз мына жерге мышканың оң жағын басып, формат фигуры дегенді таңдап, заливка дегенді басып, рисунок или текстура дегенін вставить дегенді басып, из файла дегенді басып, өзіңіздің папкаңыздан қажетті суретіңізді алдымен тағайындап аласыз. Мысалы, біздің жағдайымызда ең бірінші бізде Дина Нұрпейісова шығу қажет, және де жоғарда формат фигуры мәзірінен контур фигуры дегенін нет контура етіп тастаймыз. Одан кейін мына жерге бізге тақырып қою қажет болады, және де осы артқы бөлікке фон бердім. Ол үшін осы мышканың оң жағын басы формат фона десек, дәл өзі заливка шығады. Градиентная заливка десек, осы ақшылдау көк түсті фонды таңдап алдым. Сіздер өздеріңіз қажеттеріңізге сай таңдап аласыздар. Одан кейін вставкаға барамыз. Портарт дегенді аламыз да, біз өзімізге қажетті надпистің түрін таңдап алып, міне жаздым Дина Кенжеғызы Нұрпейісова деп. Және де осы әдемі шрифті біз белгілеп аламыз да, мына жерде менде High Voltage Rouse деген шрифтің түріне таңдаймыз. Және де формат фигураға барып, текстовый эффекты дегенен, свечение дегенен, мына жерде екінші түрін, свечение 8 точек дегенен, контрастный свет 5 дегенді таңдап аламыз. Енді ары қарай вставка бөліміне барамда фигурадан осы скругленный углы прямоугольник дегенді алып, және де осының түсін бояймын. Енді бояу үшін біз заливка фигуры дегенге барып, ашық көкшілдеу фон таңдаймын, және де нет контура деп контурын алып тастаймын. Енді осы жерге қажетті мәтінді бірден әкеліп қоямын. Оны көшіріп алып, осы жерге мышканың оң жағын басып, изменить текст деп қойдым, және оны белгілеп алып, главная бөліміндегі Merriweather Black деген осындай шрифтің түрін таңдадым, және де вставкаға барып, значки бөлімінен значкиді таңдайсыз. Мәселен, осы значкиді таңдай қояйық, және вставить деп басамыз. Және де осы рисунокты қойған үстінен басып, мышкан оң жағын бассақ, формат рисунка деген болады. Осы жерде заливка деген жерден повернуть вместе с фигурой дегенді галочка алып тастаймыз. Біздің дайын болды. Енді мышканың оң жағын басып, слайдымызды дублировать етеміз. Енді осы суретімізге келеміз де, мышканың оң жағын басып, формат рисунка дегеннен, заливка дегеннен вставить деп, екінші суретімізді қоямыз. Вставить дейміз де из файла деп таңдап, енді екінші адамымызды қоямыз. Және де осы қойған адамымыздың формасын енді былай бұрып, жоғардағы мына бұру белгішесін бұру арқылы бұрамыз. Енді осы жерге әкеліп, аты жөндерін өзгертеміз. Мына бір бөлікті алып мында қоямыз. Және де мындағы текстті алып өзгертеміз. Жалпы жасалу алгоритмі түсінікті болды деп ойлаймын. Енді мышканың оң жағын басып тағы да дублировать етеміз. Қойған суретіміздің мышка оң жағын басып, формат рисунка, заливка, рисунок или текстура дегенен вставить дейміз де, из файла дегенен өзгертеміз. Және де біз мына бұру белгішесін енді басқа бағытқа қарай бұрамыз. Және де мына текстарды өзгертеміз.
барлық слайдтарымызды жасақтап болдық. Бірінші слайдқа келіп, shift пернесін басып тұрамыз да, жетінші слайдқа келеміз. Және де барлық слайдтарымызды белгілеп шығамыз. Одан кейін жоғарда переходы мәзіріне барып, трансформация дегенді таңдаймыз. Бұл переход бізде 2019 жылғы версиядан бастап бар. Және де біз назар аударып қарайтын болсақ, анимацияға барып просмотр деп қарайтын болса, бізде міне Хиуаз Қайыр қызы дегеніміз бірі мына жаққа қарай, және екінші ол туралы мәлімет мына жаққа қарай шыққан. Тағы бір бөлікке барып қарайық. Міне, екі сөз бізде бір-біріне қарсы анимацияда келеді. Ол туралы менің дайындап қойған осындай анимациям бар. Яғни оны қолдану үшін біз оң жақтан дегенді басамыз. Содан кейін жоғарыда анимация дегенге барып, анимация по образцу дегенді басып, одан кейін мына біздің слайдымызға келемізде ең бірінші осы Хиуаз деген ат шығу үшін оң жақ бөліктен үстінен басамыз. Енді екінші анимация, сол жақтан шығатын анимацияны қолдану үшін анимация по образцу дегенді басамыз да, енді мына жерге келіп басамыз. Жалпы бұл біздегі анимациялары дайын тұрған. Кез келген ол PowerPoint-тың 2016-2017 барлық версияларында оқи беретін анимациялар бар. Егер осы анимациялар топтамасын сатып аламын десеңіздер, менің Instagram парақшама директке жазуларыңызға болады. Қазір енді осы анимацияларды тезірек барып басқа да слайдтарға мен қойып шығамын. Осылайша біздің барлық міне анимацияларымыз переход та қойылды, сонымен қатар сөздерімізге анимацияларда қойылып шықты. Енді барлығымыз бірге тамашалайық. Осылайша біздің бүгінгі PowerPoint бағдарламасында жасап практикалық тапсырмамыз өз мәресіне жетті. Қайталап жасап көріңіздер. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні құтты болсын. Видео ұнаса, лүпіл қойып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Кәделеріңізге жарасын.